Ешкімде мінсіз өмір жоқ. Біреуге денсаулық, біреуге ақша жетіспейді. Ал біреулер бір тырнақ қазар. Кейбіреулерге махаббат пен назар жетіспейді. Ал біреулер жылағысы келіп, жылы сөздер естуге зар. Біреулер жалғызсырап жүрсе, басқа біреулер жалғыз емес болса да, өзін керексіз сезініп өмір сүруде. Адамның ішкі жан дүниесінде не болып жатқанын ешқашан біле алмаймыз. Тіпті ол күліп тұрса да, жүрегінде өте көп жазылмас жаралары болуы әбден мүмкін. Кейде не үшін өмір сүріп жүргенімізді де білмейміз. Таң атады, кеш батады. Тындырып жасап жатқан бір ісіміз де жоқ. Бірақ шаршаулымыз, жұмысқа барамыз, келеміз. Таң атады, кеш батады. Бүгін дүйсенбі болса, ертең жұма болып жатады. Уақыттың да берекесі жоқ. Өмірдің мәнін ұғынбай қаламыз. Не үшін өмір сүріп жатырмыз? Ақша үшін бе? Әлде тамақ үшін бе? Бала-шағамызға да жарытып қарап жүрген жоқпыз. Үйдің тірлігін сүйретіліп жүріп, істеп аламыз. Жақын адамымызға, ата-анамызға хабарласып жағдайын сұрауға да уақытымыз жоқ. Бірақ күні бойы боспыз. Сонда не үшін өмір сүріп жатырмыз? Нені күтіп жүрміз? Бір күні дәм тосымыз таусылғанын күтеміз бе?